15 жылдан астам уақыт бойы жөндеу көрмеген оқушылар сарайының алаңында реконструкция жүргізіледі. 5 гектар аумақтың суару және жарықтандыру жүйесін қалпына келтіру, сондай-ақ балалар алаңын салу жоспарланған. Одан бөлек үстел ойындары мен шағын амфитеатр жасауда көзделіп отыр. Бұл ретте жауапты мамандар аталған жұмыс сарайдың бастапқы келбетін өзгертуді қарастырмайтынын ерекше ескертеді. Айта кетейік, 2 апта бұрын басталған реконструкция жыл соңына дейін аяқталады деп күтілуде. Тротуар брусчатка саламыз, брусчаткалар тауыстырамыз. Және де өзінің осы тұрған жарық шамдар түгелмен толығымен ауысатта жаңадан жарық шам қойылады. Одан бөлек су бұрғақ салынады. Және жобада одан бөлек жаңағы жасыл желектерді суғару жүйелер қарастырылған. Толығымен бұл жерде тарихи келбеті ешқандай өзгермейді.